Саламат, сіздер ма құрметті көрермендер ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе біздің арнамызға жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз лайк басқан қолдарыңыз кабатулланың қабырғаларын ұстасын қазақстан мен ресей шекарасындағы өткізу бекеті жабылды қостанай облысы су тасқынына байланысты желқуар автомобильді өткізу пункті жұмысын уақытша тоқтатты деп хабарлайды түркістан кз бұл туралы қыры ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі мәлімдеді 29- тоғызыншы наурыздан бастап қостанай облысы жетіқара ауданы аумағындағы ресей федерациясы челябинск облысының ресейлік мероинский өткізу пунктіне қарама қарсы орналасқан жел қуар автомобильдік өткізу пунктінде қазақстан республикасының мемлекеттік шекарасы арқылы адамдарды көлік құралдарын жүктер мен тауарларды өткізу уақытша тоқтатылды делінген хабарламада бізді бақылауды жалғастырыңыз арнамызға жазылып бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз сау саламат болыңыз